Тарас полициясының 102 нөміріне қаладағы банктердің бірінің жанында адам отыратын сәкіде қалдырылған күдікті сөмке туралы хабарлама келіп түсті шақырту орнына полиция департаментінің жеке құрамы саперлар кинологтар төтенше жағдай департаменті және жедел медициналық жәрдем қызметі шұғыл жеткен аумақ қоршауға алынып жақын маңдағы ғимараттардан адамдар эвакуацияланды тексеріс барысында сөмкеден жарылғыс құрылғылары табылған жоқ онда тек жеке заттар мен құжаттар болған сол күні қала орталығындағы дүкендердің бірінің жандағы тұрғындар иесі қалдырып кеткен тағы бір сөмкені тапты полицейлер қызметтік кетті пайдаланып сөмкені тексерген бұл жолда онда тек жеке заттар табылған тәртіп сақшылары күдікті зат табылған жағдайда оған қол тигізуге ашуға жылжытуға немесе өзге де әрекеттер жасауға қауіпті екенін ескертеді